Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары, жарияшы мен Әлия Шермағамбет. 2050 жылы әлем елдері толығымен таза энергияға көшу керек. Осы күндері тұрақты даму апталығын өткізіп жатқан Абу Даби әмірлігі жаһан жұртын баламалы энергия көшуді жылдамдатуды сынады. Бір елдер бұл меженің орындалуын мүмкін еместесе, кейбір сарапшылар мұндай мүмкіндікті жоққа шығармайды. Мысалы, Қазақстан 2035 жылға қарай 6,5 гигаватт жаңартылған энергия көздерін қосуды көздеп отыр. Бұл жайында саммиттің ашылу барысында сөз алған Қасым Жомартұғаев айтты. Сондай-ақ президенттің пайымынша, бүгінде жасыл мұнайға баланып жүрген су тегіні экспорттау бойынша Қазақстан әлемдегі үздік ондыққа орнығалады. Таза энергия төңірегінде меже мен мүмкіндіктер жайында Абу Даби Гүлжан Мархабаева толықтырады. Әлемдік инвесторлардың сөзді қорында жасыл және қара инвестиция деген ұғым бар. Қара мұнайды өндіруге, өңдеуге салынған инвестиция, ал жасыл дегені баламалы қуат көздеріне бөлінген қаржы. Соңғы жылдары Таяу Шығыста осы жасыл келісімдер трендке айналып келеді. Өткен жыл аймақта құны 23 миллиард доллардан асатын 283 келісімге қол қойылған. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 16%-ке көп. Осайша, қанша парадоксалды естілсе де, мұнайға бай Сауд Арабиясымен біріккен араб әмірліктері әлемдегі ең қуатты таза энергетикалық ойыншыларға айналды. Осыдан шамамен 15 жыл бұрын Шөлейтте экоқала саламыз деген арабтардың амбициясын естігенде кейбір елдер езуде тартқан, шынымен қалың құмның ортасында отырып жасыл қала салу ақылға сыймайтындай көрінген. Дегенмен әмірліктер әлемде тұңғыш рет экоқаланың құрылысын асықпай-аптықпай жалғастыра берді. Нәтижесі мынау: Абу Дабиден 17 шақырым қашықтықта болашақтың қаласы Маздар меймұндалап тұр. Маздар араб тілінен аударғанда қайнар деген мағынаны білдіреді. Қала тек күн мен желден өндірілетін энергияны тұтынады, кәдімгі көлік жүрмейді, қоқыс қалмайды, қайта өңделеді. Жобаның құны 22 миллиард ақш доллары. Экоқаланың архитектурасын есімі қазақ үшін етене таныс Астанадағы Бәйтерек пен Хан Шатыр секілді төрт нысанның авторы британдық сәулетші Норман Фостерсызған деседі. Біздің қазір 2,5 мыңға жуық тұрғынымыз бар. Халық саны алдағы бірнеше жылда өсе түседі, себебі мұндағы тұрғын үйлер пайдалануға беріле бастайды. Маздар Сити бұл біріккен араб әмірліктерінің атмосфераға бөлінетін зиянды заттарды 2050 жылы нөлдік деңгейге жеткізудің стратегиясының бөлігі. 2050-ге дейін 27 жыл бар, бірақ қазақ келер күннен жақын жоқ дейді. Әмірліктер әлемді таза энергияға көшу процесін жылдамдата түсуге үндеп отыр, бірақ көбісі үнсіз, себебі баламалы энергия инвестицияны талап етеді, ал басқасы басқа. Әмірліктер ақшадан тапшылық көрмейді. Экологиялық таза энергетика саласында біріккен араб әмірліктері 11 ірі жобаны жүзеге асырып жатыр. Құны 159 миллиард дирхамға жетеді. Сондай-ақ біз жасыл сутегі өндірісі бойынша 10 жобаны қолға алдық. Бұл әуелі болашақ үшін қажет. Әмірліктер Қазақстанның жасыл энергиясына инвестиция құйып келеді, себебі бүгін Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі айтқандай, Қазақтың ұлан-ғайыр даласы самал, желі мен күні таза энергияның сарқылмас көзі. Қазақстан жаңартылатын және баламалы энергия көздерін көбейтіп, ұдайы дамытып отыр. Күн мен жел факторлары, сондай-ақ ұлан-ғайыр жеріміз Қазақстанның климатты сақтау жолындағы жаһандық іс-әрекеттерге атсалысып, жаңартылатын энергия секторында көш бастауына мүмкіндік береді. Осыған байланысты біз инвесторларға анағұрлым ұтымды шарттар ұсыну үшін нормативтік құқықтық базаны жетілдіріп жатырмыз. Жалпы біздің жоспарымыз бойынша 2035 жылға қарай Қазақстанда 6,5 гигаватт жаңартылатын энергия ресурсы пайда болады. Бұл орайда жасыл сутегі келешегі зор бағыттың бірі. Халықаралық сарапшылардың пікірінше, еліміз сутегін экспорттаушылардың алғашқы ондығына кіре алады. Қазір Қазақстанда баламалы энергия көздерінен өндірілетін энергия 4%-тің төңірегінде ғана, ал электр энергиясының 70%-ке жуығы көмірден өндіріледі. Бірақ бұл сандарды өзгертетін ауқымды өзгерістер басталды, деді президент. Компанияның экологиялық жаңғыруға құятын инвестициясының толық құны бюджетке төленетін экологиялық төлемнен шегеріледі. Мәселенің нормативтік құқықтық реттеу жағына келер болсақ, биыл барлық негізгі өнеркәсіп салалары үшін ең үздік қолжетімді техникалардың аралық стандарттар анықтамалығын әзірлеу ісі аяқталды. Келесі сатыда ластанған табиғаттың 80%-на жауапты 50 ірі корпорация осы стандарттарға өтуі керек. Жасыл экономикаға көшу оңай болмайды, әсіресе дамушы экономикалар мен қоғамдар үшін, дейді мамандар. Бірақ жаһан шорты жұмылса, жасыл жобаларды қағаз бетінен шынайы іске айналдыру түгі емес дейді енді бірі. Гүлжан Марқабаева, Еділ Ермекбаев, Дулат Интибеков, президент телерадио кешенінің көмегімен Абу-Дабиден хабар 24. Мемлекет басшысы Abu Dhabi Ports Group компаниясының бас директоры Мұхаммед Әлішамисимен кездесті. Тараптар көлік және логистика саласындағы инвестициялық жобаларды талқылады. Компания Ақтауда Каспий теңізіндегі теңіз және порт инфрақұрылымын дамытуға ниетті. Түрлі теңіз қызметімен шешімдер ұсынуды көздеп отыр. Мемлекет басшысы Қазақстанның Орталық Азия мен Каспий өңіріндегі көлік хабын айналуға ниетті екенін және көлік бағыттарын әртараптандыру жұмыстарын жүргізіп жатқанын жеткізді. Астана маңындағы елді мекендер дамиды. Бұл бағытта 2025 жылға дейінгі кешенді жоспар дайын. Әлеуметтік экономикалық дамыту мәселесі Қазақстан Республикасының премьер-министрі Алихан Смайыловтың төрағалығымен өткен кеңесте қаралып қолдау тапты. Жобаны республикалық бюджет комиссиясы да мақұлдап отыр. Енді бас қаланың төңірегіндегі ауылдарда мектеп, балабақша, автожолдар, газ, жылу, электр және сумен қамту жұмыстары жанданады. Дәл осындай жұмыстар 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдама жобасы аясында өзге де ауылдық аумақтарда іске асады. Сондай-ақ кеңесте республиканың отын энергетика кешенін 2026 жылға дейін және электроэнергетикасы саласын 2038 жылға дейін дамыту тұжырымдамаларының жобалары қаралды. Үкімет басшысы ұсыныстар мен ескертулерді ескере отырып, оларды пысықтауды тапсырды. Өскеменде тозығы жеткен су құбырларын жаңарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Жоспар бойынша 5 шағын аудан орталық су жүйесіне қосылуы тиіс. Қазірге дейін жалпы ұзындығы 168 шақырым құбырлар ауыстырылған. Қуантарлығы сол, мамандар тіршілік нәрін хлорлау тәсілінен бас тартып, электролизбен тазартуға көшті. Бұл ретте кәдімгі ас тұзы қолданылады. Әріптесім Талғат Исламұлы тақырыпты тарқатсын. Бұл қалада салынып жатқан 10-ші су жинағыш Бастоғанның іске қосылуын көпшілік асыға күтіп жүр. Осыған орай дәнекерлеу жұмыстары саршынақ аязға қарамастан жалғасып жатыр. Жаңадан бой көтерген мөлтек аудандарға да әлі ауыз су барған жоқ. Егер құрылыс монтаж жұмыстары уақытында аяқталса, 25 мыңнан аса тұрғын тіршілік нәрімен қамтылады. В ближайшее время, это в апреле, в марте уже планируем запускать. Мамандар қолданыстағы Бастоғандарды жаңартудың суды хлорлау тәсілінен арылуға мүмкіндік бергенін айтады. Ендігі кезекте таблетка түріндегі тұзды қолдану арқылы тіршілік нәрі электролизбен залалсыздандырылады. Мұндай өңдеуден соң су ішуге жарамды, дейді олар. Порядка получается, наверное, уже 70% водоснабжения. Өскемен қаласы бойынша ауыз су желілерінің 70%-інде хлорлау әдісі қолданылмайды. Тіршілік нәрі натрий ас суымен, яғни гидрохлоридпен залалсыздандырылады. Айта кетсек, су жүйелерін қайта жаңғырту қала аумағына жалпы ұзындығы 200 шақырымдай жаңа құбырла төселген соң қолға алынды. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, бұл Өскемен мен Семейдің арақашықтығымен бірдей аралық. 20 жылдан бері нұрлы жер бағдарламасының аясында біздің аудандарды су жүйелерімен қамтамасыз ету жүргізілуде. Қаланың сол жағалауын бөлігін ауыз сумен қамтамасыз ету, су бөгетінің құрылысы. Ол жаңағы 26 000 абонентті ауыз сумен қамтамасыз етеді. Былтыр елімізде су желілерін қайта қалпына келтіруге қазынадан 215 миллиард теңге бөлінді. Үкіметтің жоспары бойынша 2025 жылға қарай барлық өңір сапалы ауыз сумен қамтылуы керек. Бүгінде тек Маңғыстау, Атырау, Солтүстік Қазақстан және Қызылорда облысының қалалары ғана орталық су жүйесіне қосылған. Талғат Исламұлы, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Жезқазғанда жылдамдықты сақтамайтын жүргізушілер айыппұл арқалай бастады. Қала көшелерінде жол қауіпсіздігін арттыру мақсатында автоматтандырылған бейнекамералар іске қосылды. Аталған камералардың көмегімен 2 аптаның ішінде 450-ге жуық бұзушылық анықталған. Бұл құрылғылар әзірге жылдамдықпен бағдаршамның қызыл түсіне тоқтамаған көліктерді ғана тіркейді. Тәртіп сақшылары алдағы уақытта бейнекамералардың өзге де тәртіп бұзушылықтарды анықтайтын мүмкіндігін арттыруды жоспарлап отыр. Бұл камералармен тәулігіне 30-35 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Осының нәтижесінде қала ішінде болатын жол апаттарының саны 40%-ға төмендеп отыр. Ақтөбе облысында әрі көлемдегі ақбөкен мүйізі тәркіленді. Бұл полиция мен ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменті қызметкерлерінің бірлесе жүргізген жедел іздестіру шарасының нәтижесі. Қорғаушылар Байғанин ауданының аумағында 30 жастағы азаматтың басқаруындағы көлікті тоқтатып, оны тексеру барысында 416 дана ақбөкен мүйізін тапқан. Жүргізуші Батыс Қазақстан облысының тұрғыны. Ол Ноғайты ауылынан жолға шыққан. Ал Қарауылкелді елді мекенінен қозғалған тағы бір көлікті тоқтатып, тінту барысында салоннан 643 дана киік мүйізі табылды. Қазір осы деректер бойынша іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Теміртау қаласындағы 23 мектептің барлығы қашықтан оқытуға көшті. Жылу мардымсыз болғандықтан білім ошағының іші азынап кеткен. Айтуларынша жылу энергия орталығындағы әбден тозығы жеткен қазандықтар бірінен соң бір істен шығып, қажетті жылуды бере алмай отыр. Сонымен оқушылар мектепке қашан оралады, аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп келді. Аяздың беті қайтып күн жылығанмен Теміртаудағы мектептердің іші азынап тұр. Соған орай бүгіннен бастап қаладағы барлық 23 білім ошағы қашықтықтан оқытуға көшті. Ал балабақшалар жұмысын тоқтатқан жоқ. Жылытқыш қосып жан бағып отыр. Бүгінгі таңда балаларды үйден оқытып отырмыз. Мектепте буквально невозможно дейді ғой, орысша айтқанда, балалар оқи алмайды. Үйден компьютерден неткенше, немесе соткадан кіргенше, одан да класста, жарты класста балалармен оққан, мұғалімді көріп отырып оққан дұрыс па деп ойлаймын. Таңертеңнен бері мектептердегі температура көрсеткіші 6-9 градустан аспай тұр. Ал санитарлық талапқа сәйкес 17 градустан кем болмауы тиіс. Мұғалімдер 3-90 басталғалы бері осындай күй кешіп отырғандарын айтады. Окна мы заклеили своими силами. Біз өз күшімізбен терезенің барлығын салафанмен жауып бітедік, бірақ ол көмектеспеді. Батареядағы жылу болар болмас, бөлме үлкен. Таңертең температура көрсеткіші 6,5 градус қана болды. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша жылу энергия орталығындағы әбден тозығы жеткен қазандықтардың шамасы жетпей жатқан көрінеді. Мұнда бас аяғы 6 қазандық болса, қазір 5-еуі ілдебайлап жұмыс істеп тұр. Қалаға қажетті жылуды бере алмай отыр. Орталықтан шығатын температура 85 градусқа көтерілуі керек еді, 70-ке әрең жеткен. 23 мектепте жаңағы нормадан сәйкес төмен болып тұр градус. Сондықтан біз осындай шешімге келдік. Бірақ қазіргі таңда кешке жақынға қарай қазір ArcelorMittal басшылығы уәде беріп отыр. Қазіргі таңда жылу беру тұрақталынады екен. Кешке жақын тағы да тексереміз. Температурасы нормаға сәйкес келсе, ертең біз оқушыларды қайта оқуға жіберетін боламыз. Бірақ ата-аналар бұған күмәнмен қарайды. Қазір жылу энергия орталығындағы 3-ші қазандық күрделі жөнделіп жатыр. Ақпан айының ортасына таман жұмыс аяқталу керек. Сол кезде жылу тұрақталады дейді билік өкілдері. Ардақ Асылханұлы, Зарина Зулпухар, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Қостанай облысындағы алапат орман өртіне трактор жүргізушісі кінәлі. Әулиекөл аудандық соты осындай үкім шығарды. 44 жастағы ер адам техниканы тізгіндегенде ормандағы өрт қауіпсіздігін ескермеген. МТЗ тракторын ақауы бар ұшқын сөндіргішсіз пайдаланған. Соның салдарынан от тұтанып айналаға лезде тарағаны белгілі болды. Айыпталушы өз кінәсін толық мойындады. Оған келтірілген шығынды өтеу міндеттелген жоқ. Ал Басаман орман шаруашылығының директорына қатысты сәлі сотта қаралып жатыр. Қазір ол уақытша тергеу уақытысында отыр. Еске сала кетейік, былтыр қыркүйек айында Әулиекөл ауданында 40 мың гектардай қайың мен қарағай өртеніп, мемлекетке 18 миллиард теңге залал келтірген. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 58-ші бабы 2-ші тармағын пайдалана отырып, азаматқа қатысты іс бойынша 1 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. 63-ші бапты қолдана отырып тағайындалған жаза шартты түрде деп қабылданды. Іс бойынша азаматтық талап қойылған жоқ, сот үкімі заңды күшіне енді. Алматылық гастроэнтеролог дәрігер Юрий Шумков өлтірген Нұржан Тұрсынбаев 18 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол жазасын қатаң режимдегі түрмеде өтейді. Үкімді қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы Еркін Майшынов оқыды. Сот сондай-ақ Шумковтың жесіріне айыпталуштан 15 миллион теңге көлемде моральдық шығынды өтеуді міндеттеді. Бұған қоса марқұмды жерлеуге кеткен 4,6 миллион теңге шығын өндірілетін болды. Айта кетейік, мемлекеттік айыпталушы Нұржан Тұрсынбаевқа 20 жыл жаза сұраған болатын. Еске сала кетейік, қылмыскер былтыр 4 сәуір күні таңертең дәрігерді атып өлтіріп ізін суытқаннан кейін Шаңырақ ықшам ауданында ұсталды. Осылайша бірнеше айға созылған сот процесіне бүгін нүкте қойылды. Алайда айыпталушы сот ғимаратына келген жоқ. Ол өкімді тергеу изоляторында отырып тыңдады. Қылмыстық кодексінің 287 бабының 2-ші бөлігі бойынша 1 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. 287 бабының 3-ші бөлігі бойынша 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. 380 бабының 1-ші бөлігі бойынша 1 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. 99 баптың 2-ші бөлігі 2 тармағы бойынша 15 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Қылмыстық кодексінің 58 бабының 4-ші бөлігіне сәйкес жазаларды ішінара қосу арқылы түпкілікті Тұрсынбаев Нұржан Тұрғанбайұлына 18 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Мемлекет басшысы Непал президенті Битхия Дэви Бхандариге көңіл айту жеделхатын жолдады. Қасым Жомартұғаев Бакхара қаласының маңында жолаушылар ұшағының апатқа ұшырауы салдарынан көптеген адамның қаза тапқан туралы қайғылы хабарды күйзеліспен қабылдады. Мемлекет басшысы жеделхатта Непал президентіне және қайтыс болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Соңғы деректер бойынша ұшақтағы 2 қара жәшік табылды. Іздеу-құтқару операциясы ресми түрде аяқталды. Борттағы барлық 72 жолаушы қаза болды деп жарияланды. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, құтқарушылар ауруханаға жарақат алған бірнеше жолаушыны жеткізген, бірақ дәрігерлер олардың өмірін арашалап қала алмады. Лайнердің сынықтары терең шатқалдан табылыпты. Айта кетейік, бұл кейінгі 30 жылдағы ең ірі апат болып есептеледі. Бакхара қаласына қонбақ болған ұшақ құзға құлаған. Өзбекстанның жылу жүйесіндегі күрделі проблемалар бірқатар шенеуніктің қызметтен кетуіне себеп болды. Энергетика министрінің орынбасары мен Ташкент әкімі бүгін орындарын босатты. Тағы бірнеше аудан басшысы президенттен қатаң сөгіс алып, қызметтері төмендеді. Көршіміз кейінгі 80 жылда болмаған қысты өткеріп жатыр. Соның салдарынан энергетикалық орталықтар қаланы жылумен қамтамасыз ете алмауда. Шенеуніктер табиғи құбылысқа уақытылы әзірлік қылмаған. Ташкентте электр қуатын тұтыну көлемі сағатына 200 миллион киловаттқа жетті. Бұл бұрын соңды болмаған көрсеткіш. Электр желілеріне ауыртпалық артып, жиі істен шығып жатыр. Тұрғындар пәтерде қосымша жылыту құралдарын қолдануға мәжбүр. Үйлерде түнгі ауа температурасы тек 10 градусты көрсетеді. Шавкат Мерзеев Өзбекстанның энергетика жүйесін күрделі жағдайдан алып шығу жөнінде тапсырма берді. Ал қала басшылығына Жағангер Артықожаевтың орнына уақытша бұрынғы орынбасары Бахтияр Рахмонов тағайындалды. Мен өзімім көріп тұрпам ва халқымыздан мұны көріп тұрып. Тұрғындар газ, электр энергиясымен қамтамасыз ету мемлекеттік қызмет сапасына наразылық білдіруде. Оны бәріміз көріп отырмыз. Қазіргі жағдайға Ташкенттің барлық деңгейдегі басшылары дайын болмаған. 100 махала және 3 ауданда электр қуатына байланысты 100-ден астам апат тіркелді. Қысқы маусымға дайындықтың жоқтығы және маған жалған анықтама бергені үшін Ташкент қаласының әкімін қызметінен босаттым. Оның аяғы аспанға көтерілгені соншалық, жердегі ахуалды көзбен көрмей кетті. Швейцарияның Давос қаласында дүниежүзілік экономикалық форум өтіп жатыр. Басты тақырып ыдыраған әлемді ынтымаққа шақыру. Соның шеңберінде шараға қатысушылар азық-түлік пен энергетикалық дағдарыс, инфляция мен күрес, әлеуметтік мәселелердің алдын алу және қазіргі геосаяси тәуекелдерге қарсы тұру тақырыптарын талқылайды. Айта кетейін, ауқымды шара соңғы бірнеше жылда алғаш рет дәстүрлі форматта өтіп жатыр. 2021 жылы ол онлайн форматта ұйымдастырылса, былтыр індетке байланысты қыста емес көктемде ашылған еді. Ұйымдастырушылардың айтуынша 53-ші рет өтіп жатқан басқосу биыл қатысушылар саны бойынша рекорд орнатқан. Форумға 2700 адам келген. Олардың арасында 52 мемлекет пен үкімет басшысы, 56 қаржы министрі, Біріккен ұлттар ұйымы, халықаралық валюта қоры мен дүниежүзілік сауда ұйымы басшылары және бизнес өкілдері бар. Сырдарияда сең жүріп жағалау маңында тұрған жалғыз үйді су басты. өзеннің Жаңақорған ауданы аумағындағы арнасына жақын орналасқан баспана тұрғындары 2 күн бұрын көшіп үлгеріпті. Рұқсатнамалық құжатсыз салынған үйдің иелеріне сала мамандары құрылыс кезінде ескерту жасалғанын айтады. Дегенмен, қиын жағдайға тап болған отбасына аудан әкімдігі көмек қолын созамыз деп отыр. Бүгінде Жаңақорғаннан асып кеткен мұз көшкіні шиеліге жетіп, Қарғалыдағы қалқымалы көпір алынып тасталды. Дарияның арғы бетінде қалған бірнеше ауыл тұрғындары аудан орталығына жету үшін жолсызбен Жаңақорған арқылы айналып жүр. Қазіргі таңда Жөлек ауылының маңында арнайы техникалар жұмылдырылып, бөгетті бекіту жұмыстары жүріп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметінің өкілдеріне көмекке келген жергілікті тұрғындар да ортақ іске білек сыбана кірісіпті. Жалпы өңірде 29 елді мекенді су басу қаупі бар. Соған байланысты 60 эвакуациялық жинақтау және 78 қабылдау пункті әзірленіп қойылды. Жұмылай көтерген жүк жеңілдегенде ауылдың азаматтары ауыз біршілікте болып, құм қаптап, құдай сақтасын енді су тасқыны алдын алып, шаралар жүріп жатыр. Жөлек ауылының тұсында дарияда мұз ұстап тұр, бірақ сең әлі артынан келген жоқ. Су деңгейі қазір бір деңгейді ұстап тұр. Қазір бізде нақты төніп тұрған төтенше жағдай жоқ. Ақтөбе қар құрсауында қалды. Қалың жауған қарды коммуналдық қызметтер дер кезінде тазартып үлгере алмай жатыр. Шенеуніктер, мердігер мекемелерде арнаулы техника аз дейді. Соның салдарынан тұрғындар зардап шегіп отыр. Аяқ қолын сындырған науқастардың көптігінен облыстық аурухананың травматология бөлімінде бос орын қалмаған. Тақырыпты толырақ тілшіміз тарқатады. Болат Құласбаев кем дегенде 2-3 айға дейін керуетке таңылған. Ер азамат айдың күннің аманында қозғала алмай қалғанына қынжылады. Ертемен көшеге шыға бергенде шалқасынан құлап, жамбас сүйегіне зақым келіпті. Кеше ертеңгісі сағат 7-те құладым. Содан жағы скорый шақыртып, соны көшеде құлап қалдым. Жер тайғақ. Енді ертең амандық болса бір 2-3 күннен кейін не жасаймыз дейді, операция жасаймыз дейді. Қаңтар басталғалы бері облыстық көпсалалық аурухананың травматология бөліміне 150-ге жуық науқас жатқызылған. Дені сол көктайғақтың кесірінен аяқ қолын сындырғандар. Дәрігерлер мен өзге де медицина қызметкерлері күні-түні үзіліссіз еңбек етуге мәжбүр. Біздің бөлімше негізінен 60 керует саны. Оның ішінде травматологиялық, жоспарлы, ортопедиялық, күйіктік, ажуы, конвульсиялық көліктер бар, және реабилитациялық көліктер. Бірақ көктайғақ басталғалы орташа есеппен 80 мен 110 науқастың ортасына дейін жатады. Салмақ көп, күніне 12-15 науқасқа дейін среднем операция алынады. Қала көшелерінің қар құрсауында қалғанын тұрғындар әлеуметтік желілерде жазып жүр. Тіпті қоғамдық көлік қатынайтын көшелерде де тау боп үйіліп үлкен кедергіге айналған. Жаяу жүргіншілер тротуары биылғы маусымда мүлдем тазаланбаған. Жылда бұндай болған жоқ. Бұл уақытта алып тастайды бір рет. Кемінде 2 рет алады жылына. А биыл ондай жоқ. Адам көп жүретін жер ғой енді. Мынау мектеп 2-ші мектеп, 31-ші мектеп балдар көп жүреді қазір. Жылықтыруымыз жасымыз болса, біразға келіп қиындау енді. Қаладағы шағын аудандарды айтпағанда, орталық көшелерде де бұл қалыпты көрініске айналып барады. Тротуарларға мұзғатып, көшені қар басқан, әсіресе аялдамаға жақындауы қиын. Жығылғанымен қоса жүйткіп көлген көліктің астына түсу қаупі бар. Жүктелген міндетке ат үсті қарап, қызметтен немқұрайлылық танытқан мердігерлер әкімшілік жауапкершілікке де тартылған. Мәселен, жылдың алғашқы 2 аптасында полицейлер 69 рет тексеру жүргізіп, 76 кемшілік анықтаған. 54 ұйғарым берілді, осы кемшіліктерді жоюға, және де 32 әртүрлі деңгейдегі заңды және лауазым тұлғары әкімшілік шара қолданды. Оның ішінде жаңағы облыстық автокөлік жолдары, тұрғын үй шаруашылық автокөлік жолдар мемлекеттік мекемесі, қалалық және де әртүрлі деңгейдегі әкімдіктердің лауазымды тұлғалары бар. Салынған айыппұл көлемі 1 миллион теңге шамасында. Алайда бұл шара әзірге жемісін берер емес. Қалалық тұрғын үй коммуналдық қызметі бөлімінің өкілі мердігерлерде техника жетіспейтіндігін мойындады. Мәселен, мемлекеттік тапсырысты мойнына алған бір мекеме келісімшартта бекітілген 41 көліктің орнына 27-сін ғана жұмысқа жұмылдырып отыр. Техникалары аз және техникалары жоқ мердігер мекемелердің біз құжаттамаларын соттық жұмысқа дайындап жатырық. Қазіргі таңда мердігер мекемелердің тарапынан техникалар жеткілікті жағдайда олар әдейі жалдап арнайы басқа техникалар жұмылдырылуда. Қазір Ақтөбеде 11 мердігер мекеме жұмыс істейді. Оның екеуі күні кеше ғана анықталған. Қаланың ескі бөлігін қармен мұздан тазалайтын мердігерлер қаңтардың 3-ші күні ғана бекітіліпті. Жауаптылар жақын күндері шаһарды қардан толықтай тазартамыз деп сендірді. Ал келер жылы тендерге түсетін компаниялардың көлік паркіне қойылатын талап күшейеді. Мансұр Исқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.